Сәлеметсіздер ме, балалар? Әдебиеттік оқу сабағына қош келіпсіздер. Бүгінгі сабаққа сіздерге сәттілік тілеймін. Сабақтың тақырыбы қыз бейнесі. Сенім білетінің шығармалардың тақырыбы, шығармалардың негізгі ойы. Сабақтың мақсаты шығармаларды салыстырып үйрену, көркемдегіш құралдардың қолданысын анықтап орындау. Балалар, сабақты бастамас бұрын миға шабуыл әдісі арқылы қысқы табиғат құбылыстарын ата. Күн суық, аяз болады. Қар қалым түседі. Боран болады. Жер бетін қар жабады. Дұрыс орындады деп ойлаймын, балалар. Бүгін біз Сәкен Сейфуллин мен Жүсіпбек Аймауытовтың қыз тақырыбына арналған өлеңдермен танысамыз. Ақындармен таныс болайық. Сәкен Сейфуллин. Сәкен Сейфуллин 1894 жылы дүниеге келіп, 1938 жылы дүниеден өтеді. Қарағанды облысының Шет ауданы Қарашілік қыстағында дүниеге келген. Ақын, жазушы, ұстаз, қоғам қайраткері. Сәкен Сейфуллин атында көшелер, театр, кітапханалар бар. Ақынның өлеңдерінен туған жерін, оның табиғатын ерекше сүйетінін көреміз. Өлеңді түсініп оқы. Қызыл шұнақ. Шытнайды тыстаяз, қызыл шұнақ үскіріп, қылшылдайды жалаңдап, зәрлі деммен ысқырып. Ұшан теңіз қалың қар, жерді басып жабады, шұнақ аяз жалаңдап, екі санын сабады. Мұздай емі бет қарып, аяз аузын ашады, құлақ танып қызыл күн, жасыл ұшқын шашады. Қызыл шұнақ бұл жерде бет қаратпайтын қатты суық, үскірік аяз. Жүсіпбек Аймауытов. Жүсіпбек Аймауытов 1889 жылы дүниеге келіп, 1931 жылы дүниеден өтеді. Павлодар облысы Баянауыл ауданындағы Қызылтау атырабында дүниеге келген. Жазушы, ақын, аудармашы. Жазушының әнші, боранды болжағыш әулие, тағы басқа әңгімелері бар. Өлеңді түсініп оқы. Қыз. Жалп-жалп-жалп-жалп жалды қар. Тон кейіндік тонды мал. Бұрқ-бұрқ-бұрқ боран бар. Боран жоқта тұман бар. Қызыл шұнақ қызыл бар. Суда айна тас мүсін бар. Қылаулатқан қырау бар. Үйіп алған отын бар. Бірсін деген лақ бар. Сүмен деген қонақ бар. Қонақ айтар қызық бар. Әй балалар, балалар, күнде оқуға жүрелік, үйренелік, білелік. Балалар, алған білімімізді арғарай кеңейту мақсатында сабағымыздың мақсатына сай тапсырмаларды орындаймыз. Вен диаграммасы арқылы өлеңдердің айырмашылығы мен ұқсастығын салыстырамыз. Жақсы, балалар, дұрыс орындады деп ойлаймын. Есіңе түсір айдарына назар аударайық. Кейіптеу. Табиғат құбылыстарының тірі адам кейпінде немесе жансызды жанды түрде суреттеу тәсілі. Теңеу. Бір затты немесе құбылысты екінші затқа құбылысқа ұқсатып бейнелеу. Теңеу. Дай дей, тай дей жұрнақтары арқылы немесе секілді сияқты тәрізді сөздердің көмегімен жасалады. Эпитет. Әдебиеттегі көркемдегіш құрал заттар мен құбылыстарды сипаттайтын бейнелі сөз. Эпитет қандай деген сұраққа жауап береді. Аллитерация. Өлең жолдарындағы бірыңғай дауыссыз дыбыстардың ерекше мәнермен үйлесімді қайталануы.
Балалар, анықтайдарына мұқият қарап, өрен жолдарынан кейіптеу, табиғат құбылыстарын атауларын, эпитет, теңеу, аллитерация сөздерін тауып, кестеге орналастырыңдар. Жақсы, жауабында дұрыстығын тексеріп көр, дұрыс орындады деген ойдамын. Ал енді балалар, табағымызды рап әдісі бойынша қыс мезгіліне өтініш хат жазумен аяқтайық. Жазған хаттарымызды келесі сабақта оқып береміз. Сабағымызды қорытындылайық балалар. Бүгінгі сабақтан не түсіндің? Не қызықты болды саған? Сабақта қандай қиындықтар кездесті? Кері байланыс. Шығармаларды салыстырып үйрендіңдер, көркемдегіш құралдарының қолданысын анықтап, орындадыңдар. Жақсы балалар, бүгінгі сабаққа қатысқандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.